Қазақтың жана тыңайған жердерді игерген кезде қазақтың аны 7% сұқпалды. Біздің осы Қостанай уезі Челябінің құрамына кіруге тиісті емес деп өздерінің қарсылықтарын білдірген. Денесінің 60% ғана қалғандары тоналған. Біздің қазір Қостанай облысы Ресей Федерациясы бір бөлігі болып болар еді. Қостанай облысы көпшілік бұл аймақты Тобол Торғай жері деп жатады. Тарихы терең, ірі оқиғаларды өткерген, һәм қазаққа ұлы перзенттерді сыйлаған киелі жер. Өңірдің өткеніне бойлау үшін облыстық тарихи өлкетану музейімен танысу керек. Себебі бұл жердегі әр жәдігер бойына жазық даланың сырын бүккен. Қазіргі кезде музейімізде 11 залымыз жұмыс жасайды. Сіздермен біз бірінші қабаттағы бірінші залда бұл туған жер тарихы залы. Туған жер тарихы залында өзіміз көріп тұрғандай қазақ хандығына байланысты көрме көрсетілген, сондай-ақ кигіз үйді де көруге болады. Қазақ әйелдеріне, қыздарына арналған киімдері және де зергерлік бұйымдар топтамасы көрсетілген. Бізде зергерлік бұйымдар топтамасы өте, сондай зергерлік бұйымдар топтамасына бай болып келеміз. Бұлардың барлығы да күмістен жасалынған және де ақ металдан жасалынған. Қостанай облыстық тарихи өлкетану музейі Қазақстандағы байырғы музейлердің бірі. Іргесі 1915 жылы қаланған. Музей қала ортасында 20 ғасырдың басында сәулет ескерткіші болып табылатын ғимаратта орналасқан. Археологтар, тарихшылар жасып біледі, біздегі жақсы сақталған дүниелер болды. Қола дәуіріне қатысты жәдігерлер. Атап айтатын болсам, жаңағы Синташта найза ұштары, Еңелейттің кезеңдегі жаңағы коньки сүйектен жасалған, сол жердегі жаңағы андрондық мәдениетіне қатысты жерлеу рәсімдегі малдың теріс сыпыру жаңағындай қолданбалы заттары, барлық жебе ұштары, найза ұштары, барлық. Қазақстан бойынша енді қола дәуірінің мәдениеті, мысалы Қарағанды дейтін болсақ, Кент қаласына байланысты. Ал жалпы мысалы қола дәуірінің өркениеті жаңағындай солардың тұрмыс тіршілігін зерттейтін және күнделікті тұрмыс тіршілігіне қолданатын құралдардың барлығы осы қазба жұмыстар барысында осы Қостанай облысынан табылған. Сондықтан да бізде Қазақстан бойынша өте жақсы сақталған және әлемдік деңгейдегі осы қола дәуіріне байланысты жақсы жәдігерлер сақталған. Сондықтан да осы археологиялық қазбалықтардан осыны нақты атап өтуіме болады. Енді қаланың қалыптасуына тоқталсақ, Қостанай қаласы осы атраптағы байырғы елді мекендердің бірі. Оның іргесін 1897 жылы Ресей патшасының жарлығына байланысты Еділ бойы мен Орынбор губерниясынан көшіп келген орыс шаруалары қалаған. Сөйтіп Қостанай 3-4 жылдың ішінде толып бітеді. Өшір мына қазіргі мына Тобыл қаласы дейді, Ескаты Затаболовка, әлелерде Конзавод дейді, мен жақта Мичурин, бұл жерде қалың қарағай өскен. Соны кесіп алып, үй сала бастайды мен жерде, ағашы осы күнге дейін тұр. Енді мұны 1878-79 жылдары қала деп атады дейді. Алғашқы орны мынау Рудныйға қарай Ордовай сайы деген сай бар, Қонайдан әрі. Солдың бойына салған, ол өзеннен алыс болды. Тобыл өзеннен алыс, енді ол кезде суды жұрт өзеннен тасиды ғой, малын өзеннен суарады. Сосын Константинович деген ненің генерал-губернаторы Орынбордың қаланың жағағы орнын өзгертеді. Қостанай қаласы атауының шығуы жайлы түрлі аңыз әңгімелер көп. Солардың бірі Тобыл жағалауында Қос және Танай есімді егіз қыздың өмір сүргені туралы хикая. Тағы бір нұсқада Қос өзен мен Қостан атты батыр баяндалады. Қостанайдың аты сайдың атынан шыққан. Ана Қостанай сайы дейді анау. Неменен қазіргі КСК менен қаланың ортасында жерде сай бар. Менің бала күнімде, мен енді 60 жылдан бері осы қалада тұрам ғой. Менің бала күнімде біз мына интернат Алтын Сарай мектебінде оқыдық. Сонда ар жағы мына Қайырбекова көшесінің қыр жағын перевалочный база дейтін, ой жағын корейский поселок дейтін, корейлердің поселогы. Сайдың арғы беті. Онан Қостан сайы дейтін біз. Сөйтіп қаланың аты менің ойымша жаңағы сол сайдың атына қойылған. Ал енді сай жаңағы батырдың атына қойылған. Бұрынғы аты қандай болғанын білмеймін. Байтұрсын İlyас деген ағаларың болды. Керемет бір журналист еді, торғайлық. Талай кітаптар жазған. Сол осы мәселені көтеріп Керқасқатта Қостан батыр деп толып жатқан мақалалар жазды. Анау 90-шы жылдары. Сол дәлелдеді. Осы сол Қостанның атына қойылған деп. Зерттеуші Алмасбек Абсадық Қостанайдың алғашқы тарихи топографиялық картасын тауып, оны өлкетану мұражайына тапсырған. Құнды карта 1895 жылы Торғай облысы губернаторының бұйрығымен қағазға түсірілген. Картада қазірге дейін тұрған екі шіркеу сызылған. Бірақ ағайынды яуштар салған мешіт бейнеленбеген. Картадан кірпіш зауытын, оқ-дәрі қоймасын және керосин қоймасын, Ордовайдың солтүстік жағындағы Ларес сыра қайнату зауытын, екінші жағындағы мал сою алаңын, Ивер Монастырын, Terilu зауытын көруге болады. Картаның Күндулағ тағыда Қостанай маңындағы өзен көлдердің атаулары берілген. Бұл жерде картада тағы бір археологтарға өте қызықты болуға тиіс деп ойлаймын. Әзірге біздің археологтар оған назар аударуға жоқ. Екі қорған белгіленген. Екі жаңағы древний қорған деп жазып қойған. Енді ол қорғандар әрине қазір қала басып кетті, оны ол қорғандар жоғалып кетті деп әбден санауға болады, бірақ картада сол көрсетіледі. Древний қорған деп. Бұл карта сызылған кезде 1897 жылы бірінші перепис болғанда бұл қалада 10.000-нан астам тұрғын бар деп белгіленген. Айтпақшы, картаның астында қанша адамдар тұрғанында да жазып қойған. Ол соларды қарағанда бір 10.000-ға жоқ адам сол картада дерегінде бар. Оның ішінде әртүрлі салаларға бөліп, адамдарды әртүрлі категорияларға бөліп. Дворяндар, жұмысшылар, жаңағы әйел баласын бөлек, ер адамдарды бөлек, сондай жазған деректер бар. Жалпы Қостанайдың орталығында 19-шы ғасырдың аяғында салынған ғимараттар сақталған. Сол кезде мұнда Қызыл Сібір стилі аталған ерекше сәулет үрдісі сән болды. Қаладағы ең көне ғимараттардың қатарында тап осы облыстық тарихи өлкетану мұражайы да бар. Ол Көпес Яушевтің модерн стилінде салынған. 1917 жылғы революцияға дейінгі жұмыс деген кинотеатр да бар. Сәулет ескерткіштеріне Көпестер Сеноков пен Войшевтің үйлері де жатады. Бұл жерде мінекей Қостанай қаласының сәулеті 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басына жататын. Бұл жақта екі қатардағы ғимараттар бұл бұрынғы кезде болған. Қостанайда мысалы 20-шы ғасырдың басында Қостанай қаласында 100-ге жуық жел диірмені болған болатын. Ал мына 3-ші қатардағы ғимараттар бұлар әлгі күнге дейін бар және мемлекеттің қамқорына алынған. Көбінесе бұлар көпестердің үйлері болып келеді. Мысалы Көпес Дәулеткадиев, тағы да басқа Сенакосовтың, Кияткиннің, тағы да басқаларының үйлері. Бұлардың барлығы және айтып өткенімдей мемлекет қамқорына алынған. Облыстық музейде Қостанайдың тарихындағы шешуші оқиғаларды растайтын құжаттар да бар. Әрден бастайық. 1919 жылы 27 тамызда бүкіл одақтық атқару комитетінің қаулысымен Челябі губерниясы құрылып, ол губернияның құрамына Қостанай уезі, Троицкі, Челябі және Қорған уездері кірген. Содан кейін жиі кеңестер өтіп тұрған. Жерге деген тартыс десек те болады. Сол кеңестерге Kazaq Askeri Revolucional Komitetінің атынан өкіл ретінде Ahmet Baytursynuly мен қазақтың тұңғыш журналисі Мухамedzhan Сералин және Қостанай уезінің қазақтарының атынан Бекен Таев, Олдубаев, Bayğoриндер де қатысқан. Хаттама құжаттарда күрескерлердің есімдері бар. Тіпті Қостанай қазақтарының атынан 47 адамның қолы қойылған құжатта кездеседі. Олар Қостанай этнографиялық, экономикалық, шаруашылық жағынан да қазаққа керек екен бұлжымас факторлармен жеткізеді. осы Челябінің құрамына Қостанай уезі қалыптың еркінен тыс кіргізіліп отыр. Бұл біздің Қостанай өңірі жалпы алғанда Қазақ өлкесіне кіру керек. Жоқ дегенде Торғай облысының құрамына кіру керек. Өйткені этнографиясы, экономикасы, мәдениеті, тұрмысы жағынан болсын, бұл осы Қазақ өлкесіне тиесілі дейді. Және осы жерлерге Қостанай өңіріне жазғы жайлауларында Перовскі, сол Қазалы жағынан қоныс жайлауға көшіп келетін болған, тіпті Ырғыз бен Ақтөбе өңірінің арада үлкен байланыстар болған. Міне осы байланыстар бар, әрі тілдік жағынан, тарихы жағынан біздің осы Қостанай уезі Челябінің құрамына кіруге тиісті емес деп өздерінің қарсылықтарын білдірген. Біздің осы қайраткерлеріміз осы мындай факторлер дәлелдеп, мындай көптеген себептерді кіргізіп осы құжаттарға олар дәлелдеді, осы Қостанай уезі тек қана Қазақ автономиясына кіру керек. Осы 1919 жылдың аяғында, 1920 жылдың басында осы сұрақ осы Мәскеуде шешілді. Осы негізгі шешімі осы 1920 жылдан бастап Қостанай уезі Торғай облысына кірген, ал Торғай облысы ол Қазақ автономиясына кірген. Осы негізден былай алғанда Ахмет Байтұрсынов пен Мухамеджан Сералиндер осы жұмысы жасамағанда біздің қазіргі Қостанай облысы Ресей Федерациясы бір бөлігі болып болар еді деп айтуға болады. Қостанай қорымы көп аймақ. Көне замандардан сыр шертетін оба қорымдар мен сәулет мәдениет ескерткіштері жетерлік. Кей мәліметтер бойынша мұнда 726 тарихи ескерткіш бар екен. Тарихи мәдени мұраларға жататын нысандардың саны 500-ден асады. Тобол Торғай жерінің топырағынан шыққан тау тұлғалардың ізін шолып, тұтас тарихты одан әрі зерттеп, толықтыру жұмыстары жалғаса бермек. Қазіргі таңда осы өңірге белгілі, елімізге белгілі археологтармен және Älkemarqылов атындағы археолог институтпен келісімшарт меморандум жасалды. Қазба жұмыстарына байланысты осы өңірдің мағанжар мәдениет дейміз. Мағанжар, сол мағанжар мәдениетін толық зерттеуде жаңағы. Ол да жаңа қола дәуірінің бір парапар дүниесі. Сонымен қатар, Алла сәтін салса, осы 2019-да Тобыл Торғай өңірінде Арқалық қаласының маңында Қараторғай елді мекеніне қаратай алтын адам табылған болатындығын. Ол алтын адамды сол жаңағы Ақан Оңғар ғалым археолог тапқан болатындығын. Ол өкінішке орай енді денесінің 60% ғана қалғандары тоналған. Сондықтан осы алтын адамның реконструкциясын жасау және осының жәдігер есебінде музейге қою жоспарымызда бар. Қостанай жерінде Кенесары ханның ұлт азаттық көтерілісінің негізгі шайқастары өтті. 1916 жылы Амангелді Иманов пен Кейкі Батыр туған халқының бостандығы үшін күресті. Сол Кейкіге 2017 жылы осы сағананың жанынан жаңа кесене салынып, қыркүйек айында Батырдың сүйегін жерлеу рәсімі өтті. Облыстағы тағы бір тарихи кесене ұлы ұстаз Abray Алтынсарин моласы орындағы ескерткіш Тобыл өзенінің оң жағалауында Қостанай қаласынан 7 шақырым жерде орналасқан. Қостанайға келген сапарымызды алдымен Abray үйінен, Abray музейінен бастаймыз деп осы 91 жылы ашылған кезінде осы музейдің салтанатты ашылуында сөз сөйлеген жерлес қазақ поэзиясының жарық жұлдызы Ғафу Қайырбек осылай деп айтқан екен. Содан бері 30 жыл бойы халыққа қызмет етіп келе жатқан бұл мұражай ағартушы өмір тарихын, педагогикалық қызметін халыққа насихаттап келе жатқан руханият ордасы. Бүгінгі таңда Абрайдың туған жері Алтынсарин ауданындағы Мезгіл деген шағын ауылда Омар Құдығы болған. Абрайдың балалық шағынан қалған бір белгі сол Омар Құдығы. Ол жерді абаттандырып, құдықты қалпына келтіріп, қоршап, бүгінгі таңда Қостанай облысының тарихи қасиетті нысандарының біріне айналған жер және осы туған жермен мәңгі тыныстап жатқан жерленген жері Алтынсариннің кесенесі бұл Қазақстан Республикасының киелі жерлер қатарына енгізілді. Қазіргі Қостанай облысының жер аумағы 196.000 шаршы шақырымды қамтиды. 16 аудан мен 4 қаласы бар. Мұндағы халық саны қазір 850.000-нан асады. Дегенмен 1989 жылы аймақта 1.200.000-нан аса тұрғын болған. Енді бір қызығы мынау тың жер, ана тыңайған жерлерді игерген кезде Қостанай қаласының халқы 50-50 болған екен. 50% қазақ, 50% орыс. 54 жылға дейін. Жағалбай, Сағалбай, Жанбаев деген обкомның секретары болды, орысша білмейтін осы жерде. Алтын жана тыңайған жерлерді игерген кезде қазақтың саны 7%-ға түсіп қалды. Құдайға шүкір ғой, қазір енді қазір 50-50 болдық қой. 50-50 болдық қазір. Өңірде оң өзгерістер мен бастамалар да аз емес. Әсіресе аномастикалық бағытта ұлттық бояу қанық байқалып келеді. Көше, шағын аудандар, тіпті тұтас аудандар да қазақ тілінде жазылып, қазақ зиялыларының есімдерімен аталып жатыр. Бұл бұрынғы Таран ауданы қазір Бенбек Малинатындағы аудан болып саналады. Оның орталығы бұрын Таран ауыл болды, қазіргі Айыт село деп аталады. Содан кейін осы көшелерге келгенде біз білеміз 90 жылдардың басында көптеген қазақ есімдері берілді. Алтынсарин, Абай атындағы. Содан кейін бұрын Таран көше болды, қазір Тәуелсіздік көшесі болып аталады. Және де біз білеміз Қостанай қаласында көптеген жаңа аудандар пайда болып жатыр. Олардың көбісі атаулары қазақша. Береке біз айтамыз, Алтын Арман дегенді. Қазір кезде біз білеміз, тағы да бірнеше жобалар бар, керемет деген аудандар болып Қостанай қаласында болады. Сондықтан бұлай қарағанда біртіндеп қазақ тілі мен қазақ есімдерді осы Қостанай облысында, Қостанай қаласына біртіндеп келіп жатыр. Қостанайдың руханиятына көптеген өзгеріс енгізіліп, қазақылық қалпымыз тағы бір жаңғырып жатқан сәт. Себебі ең бірінші қазақ туын көтерген батырларымыз кешегі Қобыланды батырдың ескерткіші, Шақшақ Жәнібек бабамыздың ескерткіші осы Қостанай қаласының екеуі шетінде орналастырылды. Енді мен мұндалап екі қаланың екі шетінде екі батыр күзетте тұрған секілді осы халықтың түні тыныш болсын деп әлі де болса да рухымен желеп-желеп жатқандай көрінеді. Оның сыртында жыл сайын қаланың жаңағы көшелері тас жолдары жөндеуден өтіп, онымен қоса көшенің атауларда бұрынғыдай емес көптеген атаулардың барлығы қазақылыққа ауысып, қазақша атау беріліп жатыр. Хош, Қостанай облысы бүгінде аграрлы өнеркәсіптік өңір. Аймақта астықтың астанасы екенін ел біледі. Сондай-ақ темір өнімдері, алюминий кені, ауыл шаруашылық өнімдері, кондитерлік өнімдер және көлік құрастырып, шығару ісі де облыста қарқынды дамып келеді. Жалпы өңірде өнім өндіру көрсеткіші соңғы 10 жылда 5 есеге артты. Қазіргі уақытта облыс кәсіпорындарының сыртқы экономикалық байланыстарының географиясы 80 мемлекетті қамтиды. Тарихи мәдени бағыттағы жаңғыру мен дамудың ауанын жоғарыда баяндадық. Қорыта айтқанда, тәуелсіз Қазақстанның алтын қазығының бірі Қостанай облысы.